Хабарымызды ауа райына қатысты мәліметпен жалғастырсақ, бізбен тікелей байланыста Қазгидромет маманы Жұлдыз Исабекова. Жұлдыз, амансыз ба, бізді естіп тұрсыз ба? Қайырлы таң, тыңдап тұрмын. Қайырлы таң, Жұлдыз ханым. Күз басталды. Қыркүйекте күн райы қандай болмақ? Қай өңірлерде ауа температурасының күрт өзгеруі мүмкін? Осы жайында айтып берсеңіз. Жалпы қыркүйек айына келетін болсақ, Қазақстан басым бөлігінде ауа температурасы төмендейді. Әсіресе мына солтүстік, орталық өңірлерде ауа температурасы түнде 2-7 градус жылы, топырақ бетінде үсік болуы мүмкін, ал күндіз 10-15 градусқа дейін төмендеуі болжанады. Жауын шашын мөлшері қандай болады? Жылдағыдай ма, әлде көбірек жауа ма осы жылы? Жауын шашын мөлшері Қазақстанның солтүстік, орталық және шығыс өңірлерінде нормадан көп жауады деп болжануда. Астанада жаздың соңы жаңбырлы болды. Енді осы қыркүйекте қалай болады? Жалпы қай өңірлерде жауын аз түседі? Астана қаласында болжам бойынша бүгін күн ашық, ауа температурасы 15-17 градусқа дейін жылынады. Ал 3-5 қыркүйек аралығында жаңбыр күтілуде. Ауа температурасы 10-12 градустан 15-17 градусқа дейін ауытқиды. Ал осы қыркүйектің бірінші 10 күнігін соңына қаратай күн жылынады деп болжануда. Жұлдыз ханым, енді болжам бойынша батыс өңірлерде осы қыркүйек айында жауын аз түсуі мүмкін дейді. Солай ғой? Еліміздің оңтүстік өңірлерінде және батысында жауын шашын мөлшері норма шамасында болады деп болжануда. Ал үсік жүруі мүмкін бе? Осы 10 күндіктің басында солтүстік өңірлерде, орталықта және шығыс өңірлерде түнде топырақ бетінде үсік болуы мүмкін. Және де осы қыркүйек айының 3-10 күндігінде де үсік болуы ықтимал. Жұлдыз, сіздер ұзақ мерзімге болжам жасайсыздар ғой. Біз қазір қыркүйекті айтып өттік. Жалпы осы күз қалай болады? Қар ерте түсе ме? Енді алдын ала болжам бойынша осы қыркүйек айының 3-10 күндігінде жаңбырдың соңы қарға ұласуы мүмкін. Және де осы алдымыздағы тәулікте шығыс өңірлерінің шығысында түнгі сағаттарда жауын шашын күтіледі. Яғни жаңбырдың соңы қарға ұласуы мүмкін деп дауылды ескерту шыққан болатын. Ал қазан және қараша айларында жауын шашын мөлшері нормадан көп басым бөлігінде, тек қана орталығында, батысында еліміздің және оңтүстік өңірлерде нормадан аз болады деп болжануда. Бірақ та бұл болжамдар әлі нақты емес. Осы қазан айына 15 қыркүйек күні ауа райы толығырақ шығатын болады. Түсінікті, Жұлдыз ханым, ақпаратыңызға рахмет. Құрметті көрермен, тікелей байланыста болған Қазгидромет маманы Жұлдыз Исабекова.